Қазақ қолөнері өзінің төлтума бітім қасиеттерімен, көркемдік мән-мағынасымен ерекшеленетін асыл қазына. Біздің кейіпкеріміз Сәкен Назарханұлы осы асыл қазынаны әкеден балаға, баладан келешекке насихаттап жүрген шеберлеріміздің бірі. Ұлттық қолөнерге өмірінің 35 жылын арнаған. Ағаштан түйін түйіп, түрлі металдардан зергерлік бұйымдар, теріден ұлттық нақыштағы кәдесилер, ыдыстар жасайды. Тарихымызды тірілтіп, сауыт-сайман, қару-жарақ соғады. Енді қолөнерде ең бастысы мына істеп жатқан жұмыстардың ішінде кейбір іздеп талмай қалатын заттар болады. Оның ішіндегі мына күміс мысалы сатып алу кезінде сол біраз қиындықтар тудырады. Соны тапсырыспен алғанбыз. Сол керекті бұйымдарды. Шебердің қолынан шыққан бұйымдар халықаралық, республикалық, облыстық көрмелерге қойылып жүр. Сәкен Назарханұлы Қазақстан Республикасының дизайн өнеріндегі шығармашылық өзгешеліктер үшін, дизайнды дамытудағы еңбегі үшін медальдармен марапатталған. Үздік туындылар мұхит асып, көшпенділер өмірінің жарқын беттерін насихаттап жүр. Ата-бабамыздан тараған асыл өнер қазақтардың талғамдарының биік, таным көкжиегінің кең болғанын көрсетеді. Мына кісе белбеу енді бірнеше түрде деп айтуға болады. Кісе белбеу негізінен мына жаңағы қалташасы, мына жерде салпыншақтары жасалып жатқан жұмыс болғандықтан, мына жерде қынабы мен пышағы болады. Бұл аңшылық кезінде және де осындай мейрам күндері тағып алатын ата бабаларымыздың несі. А қазір кемер белдік деп айтып жүрміз. Мына салпыншақтары жоқ, өзі ғана өз басы күмістелген, я болмаса жаңағы мыспен өрнектелген, сәнделген осы жұмыстардың бәрі жинақталып келгенде осы кісе белбеудің мағынасын түсіндіреді. Ата бабамыздан қалған өнерді ары қарай жалғастырып, негізгі мағынасын жоғалтпай, қылқобыз, домбыра секілді аспаптардың жасалу жолын келешек ұрпаққа көрсетіп, қызығушылықтарын оятып, өзіміздің тарихи құндылықтарымызды жоғалтпауымыз керек дейді қолөнерші. Арайлым Әлиханова, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.